Оқушыларды мектепке таситын автобус та, автобус жүретін жол да жоқ. Көкшетаудың бейбітшілік шағын ауданында тұратын балалар мектепке жету үшін 3 шақырымға жаяу жүруге мәжбүр. Жарығы жоқ, жалғыз аяқ жол балаларымыз үшін қауіпті дейді ата-аналар. Сондықтан тұрғындар жергілікті биліктен қоғамдық көлік сұрап отыр. Шағын ауданның үлкен проблемасы туралы Ермек Елберген айтсын. Бізге өте қиын балаларға, бітті кішкентай балаларға жаяу жүреді. Автобус керек, көлік қатынау осы. Бірімізде машина бар, бірімізде машина жоқ. Мынау жерде свет жанбайды. Кешке қарай жұмыстан келе жатасың, иттер де шығады алдыңнан. Шағын ауданды қаладан шоқы бөліп жатыр. Сондықтан бала түгілі ересектерге де оңай емес. Бұл шағын аудан осыдан 10 жыл бұрын салына бастады. Жыл сайын ұлғайып келеді. Қазір 300-ге жуық үй бар. Сәйкесінше балалардың да саны артуда. Ал қоғамдық көлік көптен бері уәде етілгенімен әлі іске қосылған жоқ. Сондықтан да балалар міне біз тұрған шоқыны күнде жүріп өтуге мәжбүр. Тұрғындар бұл мәселені сан мәрте көтерген, бірнеше қоғамдық қабылдауда болған, бірақ нәтижесіз. Әзірге жергілікті әкімдіктің жауабы тұрғындардың көңілінен шығар емес. Автобус жоқ, туда ходили, это нужно дорогу построить. Қоғамдық көлікті жіберу үшін жол керек. Жобалық сметалық құжат дайын. Биыл жол салуды бастаймыз. Жоба 2 жылдық. Содан кейін ғана автобустар қозғалысын қамтамасыз ете аламыз. Келешекте бейбітшілік шағын ауданында мектеп салу жоспары да бар. Ал күнбе-күн жолдың азабын тартып отырған тұрғындардың күткісі жоқ. Балалардың қауіпсіздігі үшін арнайы көлік бөлуді сұрайды. Ермек Елберген, Данияр Жұмағұлов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақмола облысынан.